Салам астрама. Здравствуйте, дорогие студенты. Сегодняшняя тема лекции по экономической теории – это издержки производства. Яны қазашайт қанда ғондар шығындары. Онда қарастыратын сұрақтар – сущность издержек производства, яны ғондар шығындарының мәні, явные и неявные экономические издержки, постоянные и переменные общие, средние и предельные издержки. Яны ашық. Белгісіз экономикалық шығындар, тұрақты, өзгермелі, жалпы, орта және шекті шығындар деп аталады сұрақта. Издержки производства – это расходы фирмы на приобретение необходимых факторов производства. Яғни, өндіріс шығындар дегеніміз сол фирманың өндіріс факторларын сатып алуға кететін шығындар. Өндіріс факторларын екен, сіздер жақсы білесіздер. Олар жер, капитал, еңбек және кәсіпкерлік қабілет. Солай ғой. Концепция издержек производства, яғни өндіріс шығындар туралы тұжырымдамалар, кімдердің тұжырымдамаларын қараймыз. Первое – это марксистская концепция. Марксистская концепция, тұжырымдама. Яғни издержки – это затраты предпринимателя на приобретение средств производства и рабочей силы. Яғни жұмыс күшінің немесе кәсіпкердің өндіріс құрал жабдықтарын сатып алуға және жұмыс күшін сатып алуға жұмсаған шығындары. Міне формуласы көрсетілді. С дегеніміз жаңағы өндіріс құрал жабдықтары, В дегеніміз жұмыс күші. Карл Маркс выделяет категорию издержек общества, определяя их как стоимость товара. Сонымен қатар Маркс шығындар категориясын қоғамның шығындар категориясын товарлардың құны арқылы анықтайды. Оның да формуласы мінекей. W тең болады С плюс В плюс N. Издержки производства меньше издержек общества на величину прибавочной стоимости. Яғни M дегеніміз қосылған құн. Міне көрпісілі. Манағы С дегеніміз өндіріс құрал жабдықтары, В дегеніміз жұмыс күші, ал М дегеніміз қосымша құн. Міне ғап осы жерде қосымша құнда жатыр. Яғни Маркс айтады, құн пайдасы кәсіпкерлердің бұл пайдадан артық, пайдаға кеткен шығындармен есептеледі. Екінші, концепция современных западных экономистов. Қазіргі заманғы экономистердің тұжырымдамаларына сүйенсек, шығындар дегеніміз – это сумма затрат на приобретение факторов производства. Яғни өндіріс құрал жабдықтарын бағаны айтқандай сатып алуға кеткен шығындар. Былайша айтқанда айырмашылық жоқ. Дегенмен, они в отличие от Маркса выключают издержек прибыли предпринимателя, оценивая как плату за риск. Яғни шығындарға олар пайданы қосады. Маркс оны алып тастаса, олар пайданы қосады кәсіпкердің. Современная экономическая теория иначе трактует издержки, рассматривая с точки зрения редкости используемых ресурсов и возможностей их альтернативного использования. Қазіргі заманғы теория шығындарды өзгеше кішкене түсіндіреді. Олар жаңағы өндіріс факторларына қолданылатын ресурстардың сиректігімен қолдану баламалығын мүмкіндігімен түсіндіреді. Альтернативный использование означает возможность производства, например, из дерева, строительных материалов, мебели, бумаги и так далее. Баламалы пайдалану мүмкіндігі дегеніміз өндірісте бұл жаңағы ағашқа жұмсалатын материалдардың ағаштан жасалған бұйымдар, мебельдер, қағаздар тағылады кетеді. Және ресурстардың шектеулігіне мән беріледі бұл жерде. Ресурстардың шектеулігі дегеніміз бұл жерде оларды әрқашанда таңдау мүмкіндігінің болатындығымен түсіндіреді. Яғни сиректігі немесе шектеулігі ресурстарды таңдауға мүмкіндік береді.
Kaysı faydalı kendilerini tanıdıklar. Kaysı tiyindi kendilerini. Kaysı aşığının önüm öndürsünün kajeti kendilerini anıqtığa mükündük verildi. Явный, неявный экономический издержки. Явные издержки, имеется сыртқы шығындар дейді бұны. Это денежные выплаты за ресурсы, полученные со стороны. Эти издержки учитываются бухгалтерией, поэтому часто называют бухгалтерскими издержками. Явный сыртқы шығындарды бұлар бухгалтерлік шығындарды батайды. Демесе бұл сол ресурстарды сатып алуға кеткен ақшалай қаражаттарды білдіреді. Неявный, немесе ішкі шығындар. Это издержки, связанные с использованием своих собственных ресурсов. Яғни, ішкі ресурстарды пайдаланудан жұмсалған шығындар. Немесе, содан туындайтын шығындарды, ішкі шығындар деп. Бұлар жасырын сипатқа ие. Осы екеуінің қосындысын экономикада экономикалық шығындар деп атайды. Яғни, ішкі және сыртқы шығындардың қосындысы бізге экономикалық шығындар деп. Енді бұл жерде бухгалтерлік шығындарға тоқталады. Бухгалтерские издержки – это денежные расходы, платежи, осуществляемые фирмой с целью приобретения на стороне необходимых факторов производства. Маған аға айтып кетті бұны. Бухгалтерские издержки всегда меньше экономических. Яғни, бухгалтерлік шығындар бұл міндетті түрде экономикалық шығындардан төмен болады, өзі аз болады. Өйткені олар тек қана нақты шығындарды, ресурстар сатып алу үшін нақты шығындарды ғана есеп қалады. Бухгалтерские издержки в своем составе имеют прямые и косвенные издержки. Сонымен қатар бухгалтерлік шығындарға тікелей және жанама шығындар кіреді екен. Тікелей шығындар, яғни первый состоит из расходов непосредственно на производство. Тікелей шығындарға бұл өндіріске қажетті шығындарды түсінеміз, тікелей өндіріске қажет шығындарды. Ал екінші жанама шығындар, бұлар жаңағы көбінесе амортизациялық аударымдар, проценттер банкке төлейтін. Сонымен қатар жаңағы накладной расходы дейді. Накладной расходы дейді, күнделікті шығындар кететін. Не осы екеуі қосылып, жаңағы бухгалтерлік шығындардың құрамына кіреді. Разница между экономическими и бухгалтерскими издержками составляет альтернативные издержки. Экономикалық шығындар мен бухгалтерлік шығындардың айырмасы баламалы шығындарды береді. По существу альтернативные издержки – это издержки упущенных возможностей. Упущенных возможностей қазақшасы бұның өткізіп алынған мүмкіндік дейді. Олардың шамасы, яғни их величина определяется каждым предпринимателем самостоятельно, исходя из его личных представлений о желательной доходности бизнеса. Бұны әр кәсіпкер өзінің ерекшеліктеріне, шаруашылық ерекшеліктеріне сәйкес анықтайды. Енді момент упущенных возможностей дегенді былайша түсінуге болады. Мысалы, ақша құнды болып тұрған кезде кәсіпкер өзіне қажетті құрал жабдықтар сатып алмады. Былай, инфляция болмай тұрған кезде, немесе ақша құнды болып тұрған кезде. Кейіннен соның инфляция кезінде, немесе дағдарыс кезінде сол өндіріс құрал жабдықтарын сатып алады. Әрине, қажеттілікке байланысты, аса қажеттілікке байланысты. Мінекей осыны айтады. Ол өзінің мүмкіндігін істеп алды, жоғалтып алды. Ол алдын ала сатып алғанда жаңағы ақшаның құнды кезінде. Осыншама шығын шекпейтін еді мысалы. Ондай жағдайлар кездеседі ғой өмірде. Әттеген ай дейді мысалы. Немесе сатуды да солай. Бір затын белгілі уақытында сата алмаса, кейіннен сатқан кезде оның уже құнсыз болып қалады. Сонда ол жаңағы бұрын сатқан кезде оның баламалы мүмкіндігі немесе жоғары болатын еді. Жалпы түсінікті ғой деп ойлаймын да осыны. Яғни дер кезінде кәсіпкер мүмкіндіктерді жібере алмау керек деген сөз ғой. Шығындарға қатысты болсын немесе табысқа қатысты болсын.
постоянно переменные общие средние предельные издержки. Издержки фирмы, величина которых не зависит от объема выпускаемой продукции, называется постоянными издержками. Бюджеты тұрақты шығындар қазақшасы постоянные. Бұлар фирманың немесе жаңағы өнім өндірісіне, кәсіпорынның өнім өндірісіне байланыссыз қалыптаса беретін шығындарды айтады тұрақты шығындар. Бұны қалай түсінеміз? Өнім өндірісіне байланыссыз қалыптасатын шығындар. Бұл жаңағы арендалық төлемдер болуы мүмкін. Бұл әкімшілік шығындар болуы мүмкін. Әлі өнім өндірілген жоқ, фирма әлі қалыптасып болған жоқ, бірақ белгілі бір шығындары бар. Неге? Ол ұйымдастыру шығындары болуы мүмкін. Коммуналдық төлемдер болуы мүмкін. Ең алғашқы қалыптасатын кезде фирманың пайда болатын шығындар, тұрақты шығындар. Яғни өнім көлеміне байланыссыз қалыптаса беретін шығындар. Издержки производства, величина которых зависит от объема выпускаемой продукции, называются переменными издержками фирмы. А өнім өндірісіне, фирманың өнім өндірісіне тікелей байланысты қалыптасатын шығындар, бұлар өзгермелі шығындар деп аталады. Общие издержки — это сумма постоянных переменных затрат. Бағанағы экономикалық шығындар сияқты. Экономикалық шығындар жаңағы ішкі және сыртқы шығындардың қосындысы болатын болса, бұл жерде жалпы шығындар тұрақты және өзгермелі шығындардың қосындысы. Немесе жиынтық шығындар деп атайды. Өндірістің жиынтық шығындары деп атайды. Немесе жалпы шығындар деп атайды өндірістің. Средние издержки определяют путем деления общих издержек на количество выпущенных единиц продукции. Ну, орташа шығындар, бұл енді орташа шамасы алынады. Яғни барлық жалпы шығындарды өндірілген немесе өткізілген өнімнің бірлігіне бөлу арқылы есептеу шығады. Предельные издержки — это дополнительные затраты на производство каждой следующей единицы продукции сверх имеющегося объема. Это сумма, на которую возрастает общие издержки при увеличении выпуска продукции на единицу. Өнімнің әрбірлігін өндірген сайын қалыптасатын шығындарды, шекті шығындарды. Әр өнім өндірген сайын өсіп отыратын, немесе оның өнім көлемінен асып отыратын әрбірлігіне келетін шығындарды, шекті шығындарды. Транзакционные издержки — это расходы на поиск и обработку информации о ценах и технологиях, на заключение контрактов, их юридическое оформление, на контроль за их исполнением и так далее. Транзакциялық шығындар бұлар көбінесе жаңа ақпараттық баға туралы ақпарат жинаумен қалыптасатын, әртүрлі контрактілерге отырумен пайда болатын, технологияларға кететін, іздеумен кететін қалыптасатын шығындар. Транзакциялық шығындар деп аталады. Бұл да өнім бағасына өте қатты әсер етеді. Міне, к середине 20 век сложился общий принцип классификации. Яғни 20 ғасырдың ортасына қарай осы шығындардың осындай әртүрлілігіне, әр сипаттылығына байланысты оларды жалпы жіктеу қағидалары пайда болған. Бірінші бұл по методу оценки затрат, яғни шығындарды есептеу әдістемесі бойынша. Екінші по отношению к величине производства, өндіріс ауқымына байланысты жіктеу шығындар. Де көріп отырсыздар. По методу оценки затрат олар экономический, бухгалтерский болып бөлінеді. Олар внутренний, внешний, прямой, косвенный деп бөлінеді. Бағана айтқандарымыз. По отношению к величине производства, яғни өндіріс ауқымына байланысты шығындардың түрлері жаңағы постоянно переменный, общие, екеуінің қосындысы көріп отырсыздар. Постоянно бөлінеді екен стартовый, остаточный, средний деп бөлінеді, ал переменный бөлінеді орта шығындар деп, ал жалпы шығындар орта және шекті шығындар деп бөлінеді. Яғни өндіріс шығындарын жіктеудің қағидалары екі принципке негізделеді. Шығындарды бағалау әдістемесі бойынша және өндіріс ауқымы немесе көлемі бойынша жіктеледі екен.
Маркс, основываясь на трудовой теории стоимости, осматривал издержки двух видов. Яғни құн теориясы сәйкес Маркс шығындарды екі түрге бөліп қарастырады. Первый – это издержки производства, екінші – издержки обращения. Былайша айтқанда, бағанағы айтқандардың негізгі мәні осы Маркстың тұжырымдамасында жатыр. Бірінші, яғни өндіріс шығындар, екінші – айналыс шығындар. Өндіріс шығындар деген жаңағы өндіріс факторларын сатып алуға, шикізат материалдарын сатып алуға кететін шығындар болса, ал издержки обращения, қараңдар, это затраты, связанные со сбытом и приобретением товара. Яғни, товарды өткізумен, және оны сақтаумен қалыптасатын шығындар. Бұған жаңағы транзакционный издержки келеді көбіне, көп жағдайда, мына издержки обращения. Яғни, товар тасымалдау керек пе? Керек. Товарды өндіргеннен кейін сақтау керек пе қоймаға? Керек. Оны упаковать ету керек пе? Керек. Оны жаңағы тағы не істеу болады? Сұрыптау керек пе? Керек. Міне осының барлығы Маркс айналыс шығындарды көреді. Яғни бұл да өнім өндірісіне, өнімге, өндірілген өнімнің бағасына қатты әсер ететін шығын түрі болып есептеледі. Экономические издержки, это хозяйственные затраты, понесенные по мнению предпринимателя и процессе производства. Их состав включается. Бағана айтқандарын біз қайталаймыз. Бірінші ресурсы, приобретенные фирмой. Екінші внутренние ресурсы фирмой. Не включаем в рыночный оборот. Үшінші нормальный прибыль. Рассматриваемый предпринимателем как компенсация за риск в бизнесе. Именно экономические издержки предприниматель меняет себе в обязанность возместить в первую очередь через цену. Если ему это не удастся, он вынужден уйти с рынка в другую сферу деятельности. Айналыс шығындарына өте қатты мән беріледі кәсіпкерлер. Қазіргі міне тұрғыдан алып қарағанда, осы өте маңызды балалар. Мысалы, өнімді өндіру бар да, оны өткізу бар. Көп жағдайда өндірілген өнімді өткізу проблема. Міне соған байланысты қалыптасатын шығындар мынау. Көп жағдайда өткізумен байланысты. Оған транспортқа қатысты жаңағы. Рынокқа қатысты, сұраныс жаңағы рынокта сұраныс бар ма жоқ па? Өнім бар. Ал оған рынокта сұраныс бар ма жоқ па? Мысалы, Ақтөбеде сұраныс жоқ оған. Придется Астанаға алып баруға. Немесе Астанада сұраныс жоқ, придется Оралға алып баруға. Міне соған байланысты вагон жалдау керек, или самолет, или бірдеңе, міне осы айналыс шығындардың көп жағдайда кәсіпкерге өте зор мән беретін осы. Өйткені осыған байланысты баға қалыптасады. В итоге экономические издержки – это плата поставщику ресурсов, осуществляемой фирмой, а также внутренние издержки на то, чтобы ресурсы были применены именно данной фирмой и для данного варианта производства. Біз қазір кәсіпкерлерге, қазіргі кәсіпкерлердің көп жағдайда осы экономикалық шығындарға аса қатты мән беру керек туындайды осыдан, мына шығындамадан. Өйткені бұндағы қалыптасатын шығындар кәсіпкерді өте ыңғайсыз жағдайға қалдыруы мүмкін. Тіпті банкротқа ұшыратуы да мүмкін. Банкротқа ұшырау алдын алып қоюы да мүмкін. Сондықтан шығындарға аса қатты мән берілу керек. Тіпті қазіргі заманда кәсіпкерлердің өзі, мен көп жағдайда кәсіпкерлерді оқытып жүрмін ғой, бизнесті бастау кезінде мен олардан сұраймын, сіздерге не жетпейді деймін. Олар айтады, бізге ақша жетпейді, яғни капитал жетпейді. Көп жағдайда қазір біздің кәсіпкерлердің білімі осыған әкеліп саяды. Ақша жетпейді оларда. Бұл дұрыс емес. Ақшаны ойламау керек бірінші. Өзінің бизнесін ашқысы келетін кәсіпкер алдымен өзінің болашақ шығындарын есептеп алу керек. Міне маңызды осы. Шығындарын есептеу керек бірінші. Вот сол шығындардан кейін барып, ол сол кәсібінен шығындар арқылы түсетін пайдасын есептеу керек. Немесе түсімін.
Вот осы екеуінің арасында сәйкессіздік болмаса, яғни пайда шығындарынан көп жоспарламаған жағдайда, көп көлемде жоспарламаған жағдайда, кәсіпкер еш уақытта өзінің бизнесін пайдалы кәсіп ете алмайды. Сондықтан бірінші айналып кетіңдер, кәсіп ашатын болсаңдар, болашақта шығындарды есептеп үйрену керек. Қандай шығын жұмсай аласыз? Немесе сіздің алғашқы шығындарыңыздың сипаты қандай, соны білу керек. Және нақты білу керек. Мына экономический издержки дегеніміз осыған әкеліп саяды. Постоянные издержки – это затраты фирмы, которые она несет вне зависимости от объема своей производственной деятельности. Бағаны айтқанымызды. К ним относится плата за аренду помещения и корпуса. Затраты на оборудование, амортизация, налоги на имущество, займы, оплата труда, управленческий и административный аппарат. Не хорошо, оплата труда, управленческого и административного аппарата. Явно ұйымдастыру шығындары будет. Переменные издержки. Яғни өзгермелі шығындар. Затраты фирмы, которые зависят от величины производства продукции. К ним относятся затраты на сырье, шикзаттарға кететін, реклама, жаңағы жұмысшыларды жұмысқа тарту кететін шығындар, транспортные услуги, налог на добавленную стоимость. При расширении производства переменной издержки увеличивается, а при сокращении снижается. Не. Өндіріс ауқымы өскен сайын шығында өсет, өндіріс ауқымы азайса, шығын түсет. Деление издержек на постоянную перемену условно и приемлемо только для короткого периода, в течение которого ряд факторов производства не изменен. В долгосрочном периоде все издержки становятся переменными. Енді шығындардың жаңағы, біз бағана айтып өткен момент упущенных возможностей. Көп жағдайда бұлар тұрақты шығындар қысқа мерзімде ғана тұрақты болып саналады. Ал ұзақ мерзімге кетіп қалатын болса, бұл шығындар өзінің сипатын істейді, өзгертеді. Сипатын өзгертеді. Общие, средние и предельные издержки взаимосвязи между ними. Мінекей, бұл жерде анықтамасы келтірілген. Общие издержки жаңа айтып отырмыз ғой, қосындысы. Формулалар келтірілген. Мынаны суретке түсіріп алсаңдар болады, сосын изучать етеріңдер. Түсіріп алдыңдар ма? Шек шығындар, оның да формуласы. Дополнительные издержки связаны с производством еще одной добавочной издержки. Мынаны түсіндіргеніміз. Формулалар мінекей. Осы шекті шығындар арқылы шекті табыс анықталады. Мінекей, әр бірлік өнім бірлігін өндіргеннен түсетін пайда табыс, предельный доход, шекті табыс. Предельный доход тесно связан с валовым доходом фирмы, является его приростом. Яғни шекті табыс бұл жалпы табыспен байланысты. Соның өсімі болып табылады. Бұл жерде транзакционный издержки айтылады. Бағанағы біз жіктедік қой, транзакция деген қандай шығын, жаңа издержки поиск информации, жаңа баға туралы ақпарат жинауға кететін, әртүрлі переговорлар, келісім шарттар мүмкін. Бұлар транзакционный издержки. Міне мен үшеуден қазір нені аяқтаймын, сұрақтарыңыз болса қойып отырыңдар. Сұрақ бар ма?